Қайырлы күн, құрметті студенттер. Бүгін психология пәнінен өтетін тақырыбымыз темперамент. Сабақтың мақсаты темперамент ұғымын түсіндіру, шығу тарихын, түрлері туралы ақпаратпен қамтамасыз ету, білім алушылардың ақыл ойын, интеллектуалдық белсенділігін, шығармашылық қабілетін дамыту, теориялық білім мен тәжірибені ұштастыруға дағдыландыру. Жаңа тақырыпты өту барысында білім алушыларды ізденімпаздыққа, тапқырлыққа тәрбиелеу. Темперамент – бұл жеке жүйесінің тума қасиеттерінен туындайтын адамның жеке өзгешеліктерінің бірі. Темперамент адамның жалпы қозғалысынан, психикасының күшімен, тереңдігінен, көңіл-күйінің ерекшеліктерінен, эмоция сезімдерінен жақсы байқалады. Ал енді темперамент туралы теорияларға тоқталатын болсақ, темперамент жөнінде ғылымның негізін қалаған ежелгі грек дәрігері Гиппократ. Оның тұжырымы бойынша адамдар төрт дене сұйықтары, яғни қан, шырын, қара өт, өт бойынша ажыратылады. Осы психологиялық тағылымды арқау ете отырып, ежелгі дүние дәрігері Клавди Галин алғаш рет темперамент түрлеріне ғылымдық сипат берді. Ол біздің заманымызға дейінгі жеткен темперамент атауларын белгіледі. Сангвиник, сангус, қан, флегматик, флегма, шырын, холерик, холле, өт, меланхолик, мелайна холле, қара өт. Қымбатты студенттер, бір жайт ата кететін, сіздер түртіп алу стратегиясының элементтерін қолданасыздар. Төменде слайдын көріп тұрғандарыңызды білемін, нен үшін жаңалық түсінбедім деген белгілерін қойып отырыңыздар. Темпераменттің физиологиялық негіздерін ғылыми тұрғыдан дәлелдеген орыс физиологы академик Павлов болды. Жүйке жүйесінің ми қабығындағы қозу, тежелу процестерінің үш негізгі белгісін көрсетті. Ол күшіне қарай, қозғалыштығына қарай және тепе-теңдігіне байланысты. Павловтың теориясы бойынша жүйке жүйесінің типтері төмендегідей болып бөлінеді. Ол күшті тип және әлсіз. Оны өз бірнеше бөлінеді. Ұстамсыз тип, ширақ тип және баяу тип. Ұстамсыз тип ол күшті қозу тежелуіне басым және оған холерик типтегі темперамент жатады. Ширақ тип күшті қозу мен тежелуі тең және оған сангвиник флегматиктер жатады. Баяу тип күшті қозу мен тежелуі баяу. Және оған меланхолик типіндегі темперамент түрі жатады. Темперамент түрлеріне қысқаша сипаттама беріп өтетін болсақ, холерик ұстамсыз, жүйке жүйесі қозу күшті, қозу басым, күйгелік, тынымсыз, шамданғыш белсенді болып келеді. Сангвиник ширақ, жүйке жүйесі күшті, қозу мен тежелуі тең, ашық, көпшіл сөзшең, қайырымды, оптимист болып келеді. Флегматик – ұстамсыз, жүйке жүйесі күшті, тежелу басым, қозғалысы баяу. Еңбекқор сенімді өте сақ, байсалды, салмақты бір қалыпты. Меланхолик – жүйке жүйесі әлсіз, ол өкпелегіш, пессимист, тұйық, баяу болып келеді. Ал енді біз жеткілікті теориялық білімді алдық деп ойлаймыз. Енді практикалық біліміне көшейік. Темперамент түрін анықтауға арналған жаттығулар. Бірінші жаттығу. Біраз демалайық. Сонымен қатар елестетіңіздер. Сіз саябақта демалып отырсыз. Сіз жаныңызда бас киіміңіз тұр. Қасыңызға біреу келіп, оның үстіне отыра салды. Сіз не істейсіз? Мына жерде төрт картина берілген. Демек осы төрт суретке қарап, сіз өзіңіздің реакцияңыз бойынша таңдап алыңыз. Тесттің нәтижесі бойынша біз сіздің қай типке жататыныңызды анықтап аламыз. Тесттің нәтижесі бойынша егер сіз номер бірінші суретті таңдаған болсаңыз, демек бұл жағдайда өзіңізді сангвиник ретінде көрсетесіз. Енді қысқаша сипаттама беріп өтетін болсақ, сангвиник темпераменті жиі көрініс беретін және бірте-бірте тез алмастыратын сезімдермен көзге түседі. Сангвиник өткір қозғалғыш, қарым-қатынасы тұрақсыз болып келеді. Номер екінші суретті таңдасаңыз,
Демек, бұл жағдайда өзіңізді меланхолик ретінде көрсетесіз. Меланхолик темпераменті сан алуандағы бір шама сөз болғанда жай туатын сезімдермен көзге түседі. Сезім сұрттай мүрдем көрінбейді. Меланхоликті көп нәрсе толқыта бермейді. Өзге адамдармен онша көп жоғыспайды, бірақ тиісті жерінде айтайын деген айта алады. Номер 3 суретті таңдасаңыз, демек бұл жағдайды өзіңізді холерик ретінде көрсетесіз. Холериктер күшті сезімдермен, эмоциялық қозғалғыштаумен, бай мимикасымен, жалпы белсенділігімен байқалады. Номер 4 суретті таңдасаңыз, демек бұл жағдайды өзіңізді флегматик ретінде көрсетесіз. Флегматик салмақты, сабырлы келеді. Кез келген нәрсеге сезімдер білдіре бермейді, асықпай баппен жүріп тұрады. Келесі екінші тапсырмамыз, бұл ойлан жұптас талқыла деп аталады. Демек, қазір темперамент типін анықтаймыз. Бұл жерде сіз өз тобыңыздағы студенттердің темперамент түрін анықтайсыз. Демек, дәптеріңізге темпераменттің 4 түрін жазыңыз. Ал тұсына топтағы студенттердің сіздің ойыңызша қай түрге жататын аты жөнін жазып қойыңыз. Келесі тапсырмамыз ассоциация деп аталады. Бұл тапсырмаларды орындауға төмендегідей тапсырмалар беріледі. Темперамент түрлерін төмендегі құбылыстарға ұқсатып көріңіздер. Ол біріншісі жыл мезгілдері. Білесіз, 4 жыл мезгілі бар. Демек, сол 4 жыл мезгілі қай тип темпераменттерге сәйкес. Және табиғат құбылыстарын сәйкестендіріңіз. Және Люшердің тестінің негізгі 8 түсімен сәйкестендіріп, дәптерге жазып, дәптеріңізді скрин жасап, WhatsApp желісі арқылы жауабын маған жіберіңіздер. Оқу-тәрбие процесінде оқушылардың темпераментімен санасу қалай жүзеге асады. Бірнеше нұсқаулықтар берілді сіздерге, мұқият естеріңізде сақтаңыздар. Флегматиктерге нұсқаулар. Сабақта сұрақтардың жауаптарын білгенде қолын көтеру, нақты және тез жауап беру, күнделікті әдеттерді ауыстыруға тырысу, жасқаншақтықтан арылу, түрлі үйірмелерге қатысу. Меланхоликтерге нұсқаулар. Үй тапсырмасын орындау барысында әр бір тапсырмадан кейін үзіліс жасау, сабақта өз жауабыңа көбірек сенімді болу, аудитория алдында жауап беруге ұялмау. Холериктерге нұсқаулар. Үй тапсырмасын орындау барысында әрекет түрін ауыстырып отыру, сабақта ұстамды болу, басқаларына айқайлап өз күшіңді босқа кетірмеу. Сангвиниктерге нұсқаулар, барлық жұмысты бірден бастамау, бір істі аяғына дейін жеткізіп, екіншісіне көшу, барлық ұғымдар мен терминдерді таң ертең немесе кешке тағы бір рет қайталау. Енді қай темпераменттің түрі жақсы деген сұраққа жауап беретін болсақ, темпераменттің жақсы, жаман деген түрі болмайды. Әр типтің өзінің жағымды, жағымсыз жақтары болады. Сондықтан тек жағымды жақтарын дамыту керек. Темперамент түрлерінің психологиялық сәйкестілігі қарама-қарсы типтер игереді. Мысалы, холерик, флегматик, меланхолик, сангвиник. Барлық типтерге әмбебап, серіктес ол флегматик болып есептелінеді. Демек, таза күйінде темперамент түрінің келуі ол өте сирек жағдай. Үйге тапсырма. Үй тапсырмаларының жауабын білім параграфы, яғни білім кезет ақпараттық жүйесіне жүктейсіз. Бірнеше деңгейде құрастырылған. Бірінші деңгейін бұл алған теориялық материалдарымыз толықтыру үшін жұмасыва оқулығынан 4-ші параграфты 42-50 беттерді оқып талдаймыз. Екінші деңгей жаттықтыру. Бұл жерде сіздер темперамент және қандай мамандық түрлерін білесіздер, және сол мамандық түрлерін темперамент
типтермен сәйкестендіріп дәптерге жазасыздар. Үшінші деңгей шығармашылық. Бұл қазір келесі слайдта атақты тұлғалар берілген. Сонымен қатар сіздер өздеріңіздің сүйікті мультфильм кейіпкерлеріңіздің қай темперамент типіне жататын анықтап, жауабын жазып, жауаптарын жіберіңіздер. Мінекесі сіздерге берілген атақты тұлғалар, осы тұлғалардың қай типке жататынын үстіңгі жағы қатарының ішіне жазып шығасыздар. Сабағымызды аяқтай келе рефлексия кезеңін орындайық. Сабақтың басталар алдында белгілерді қойып шықтыңыздар. Демек, білемінге, сіз осы күнге дейін қандай білімдерді осы тақырып бойынша біліп келдіңіз, кестеге толтырасыз. Және мен үшін жаңалық бөліміне, демек, сізге бүгін тақырып бойынша не жаңалық болды, соны жазасыз. Және түсінбедім деген неге ұяшыққа. Бүгін тақырып бойынша не түсініксіз болды, соны жазыңыз. Экраныңызда қосымша пайдалануға арналған ресурстар көрсетілген. Демек, сол ресурстармен тағы тереңірек таныс болсаңыздар болады. Ал қымбатты студенттер, бүгінгі алған білімдеріміз жеткілікті деп ойлаймыз. Келесі кездескенше сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар!